Бай адам мен кедей адамның айырмашылығы. Білесіз ба, достар? Кедей адамдар көбінесе политика туралы айтады, футбол туралы обсуждать етеді, болмаса бір елдегі бір какой-то бір саясатты, партия туралы, болмаса бір әкімнің жасай алмай жатқан шаруалары туралы әртүрлі нәрсе еді. Яғни кедей адам өзі әсер ете алмайтын нәрселерді обсуждать етеді и сонымен басын ауыртып жүреді. Ал бай адамның ерекшелігі басқаша. Бай адам мысалы ауласында бір айтарлық заборы краска етілмеген, там воротасы, может, краскасы көшіп қалды. Ол соны ойлайды. Ол өзінің қызметкерлеріне болмаса жалдап, жұмысшы жалдап, соны айтады да, мына воротаны краскілеп қойыңдар. То есть мышление басқаша. Бай адам тек өзі әсер ете алатын, өзінің қолында күші бар нәрсеге ғана обращает внимание и соны ғана реттейді. А кедей адамның мышлениясы ол глобальный, бүкіл әлемдіге өз енгісі келеді да. Ол зачем? Ол сіздің қолыңыздан, сіздің переживанияңыздан, сіздің айтқан бір сөзіңізден ештеңе өзгермейді. Өзіңіздің әсер ете алатын дүниелерге ғана айтып, соларға әсер етіп, фокус внимание жасасаңыз, сонда успех болады.